Бүгін жаңа жылдың бірінші күні. Мереке Қазақстан Республикасында қаңтардың бірі, екісі күндері атап өтіледі. Бір 1801 жылы 2 желтоқсанда палермалық астроном Пьяцци тұңғыш астероидты ашты. Церера деп аталған бұл аспан денесі кішкентай ғаламшар деп есептеледі. 1913 жылы 2 желтоқсан күні кескіндемеші ұлттық кәсіби бейнелеу өнері мектебінің негізін салушылардың бірі Қазақстанның халық суретшісі Әубәкір Исмайлов дүниеге келді. Бір 1903 жылы актриса, Қазақстанның халық әртісі, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Римова Бекен Ырымқызы дүниеге келді. Бір 1947 жылы мәдениет танушы, әдебиет зерттеушісі, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Әуезов Мұрат Мұхтарұлы дүниеге келді.